ғылымды интеграциялау мүмкіндіктері және Жамбыл облысындағы бизнес ғылым қоры акционерлік қоғам өкілдерінің қатысуымен бүгін Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінде басқосу өтті. Университет және ғылым қорының бірлесуімен Жамбыл облысының кәсіпкерлеріне гранттық қаржыландыру шеңберінде ғылыми және ғылыми-техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру жобаларын бірлесіп іске асыруда. Толығырақ әріптесім Тахмина Тәліпжан жалғайды. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінде ғылым мен бизнесті біріктіру үшін екі күндік форум өтіп жатыр. Форумның екінші күнінде бизнестегі азаматтар мен ғалымдар сөз сөйлеп мүмкіндіктерді таныстыруда. Бүгінгі таңда ғылым қорының портфелінде 200-ден астам жобалар Қазақстанның аймақ-аймақтарында гранттық қаржыландырудың арқасында инновациялық өндіріс орындарын ашып, жаңа жұмыс орындарын ашуда. Одан бөлек Қазақстан нарығына ғана емес, экспортқа жаңадан инновациялық өнімді шығарып жатқан кәсіпорындар да бар екен. Астанадан арнайы келген ғылым қоры акционерлік қоғамы инвестициялар және жаңа жобалар департаментінің директоры Құрманғазы Омаровтың айтуынша, Жамбыл өңірі басқа аймақтармен салыстырғанда көрсеткіш деңгейі төмен. Дәл осы үлесті жоғарылату мақсатында осындай жиынды өткізіп отырмыз, дейді. Бүгінгі өткізгелі жиынның негізгі мақсаты осы Жамбыл облысының кәсіпкерлерімен, осы Жамбыл өңірінің ғалымдарымен арасындағы интеграция процесін жеделдету. Өткені қазіргі таңда өздеріңізге мәлім, біздің президентіміздің жолдауында көрсетілген тапсырмаларына сәйкес жалпы аймақтағы инновацияларды дамыту өте өзекті мәселенің санатына жатады. Сондықтан да біз осы Астанадан арнайы осы Тараз өңірлік мемлекеттік университетіне келіп, кеше мысалға бір күндік оқыту семинарын өткіздік. Бүгінгі негізгі мақсатымыз осы университеттің ғалымдарының аяқталған ғылыми әзірлемелерін осы Жамбыл өңірінің бизнес өкілдеріне кең түрде насихаттау. Өйткені біздің ғылым қоры тарапынан жалпы ғылым және жоғары білім министрлігі қолдауымен осындай бағытта гранттық қаржыландыру жоспарланған. Ол гранттық қаржыландырудың аясында әр жобаға 350 миллион теңге мемлекет тарапынан грант алуға мүмкіндік бар. Осы біздің отандық ғалымдардың, отандық кәсіпкерлермен бірлесе осындай ғылыми жобаларды нарыққа шығару мақсатында. Жиында көтерілген өзекті мәселелердің қатарында отандық бизнес өкілдері қазақстандық ғалымдардың ғылыми әзірлемелеріне қызығушылықтарының төмендігі сөз болды. Дәл осы сауалды қандай жолмен шешуге болады деген сұрақ та назардан тыс қалмады. Өткізілген форум аясында университет қабырғасында да атқарылып жатқан жұмыстар легі жоқ емес. Қазақстан Республикасының ғылым және жоғарғы білім министрлігінің АО ғылым қорының ұйымдастыруымен бізде 31 қазанда қазынтудың Сәтбаев атындағы университеттің алаңында жер қойнауын пайдаланушыларға арналған реактор коммерциализациясы өтті. Сол реакторға біздің университеттің ғалымы Тұрсынбаев Қамбар Исраиловичтің өнеркәсіптік қалдықтар негізіндегі биомелиорант өндіру атты жобасы финалға шығып сертификат алды. Коммерцияландыру бөлімі университеттің өте көп жұмыстар жасалуда. Осы форумның аясында 6 ғалымымыздың жұмысы осы гранттық конкурсқа берілу үшін офлайн питчтен өтті. Жиында ғылым мен бизнесті интеграциялау бойынша ұсыныстар қатысушылар тарапынан көптеп айтылды. Алдағы уақытта осы форматтағы жиындар мен форумдар жиі ұйымдастырылмақ. Тахмина Дәліпжан, Ислам Қамшыбек, Азамат Бескенов, 77 News.